Барлықтарыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Бүгін біз автоцонда келетін сұрақтарды талдаймыз. Және де жүргізуші болсаңыз, бұл ережелерді білу сізге маңызды. Құрметті оқырмандар, осы видеомен таныстарыңызбен, жақындарыңызбен бөлісіп, қазақша контенттің, қазақ тіліндегі контенттің дамуына атсалысыңыз. Құрметті оқырман, біз сұраққа көшейік. Мына сұрақта қызыл автокөлік жүргізушісіне қандай бағыттарда жүруге рұқсат дейді. Жауап нұсқалары міне А, Б, В траекторияларын көрсетіп қойған. Құрметті оқырмандар, егер сіз мына біліміңізді ұзаққа сақтағыңыз келсе, ең алдымен өзіңіз осы жолдарды белгілеп қойыңыз. Одан кейін мен түсіндіргеннен кейін, дұрыс жауабын білгеннен кейін өз біліміңізді тексересіз. Құрметті оқырман, біз талдауға көшейік. Ең алдымен қызыл автокөлік тұрған жолда қандай жол белгісі орнатылғанын көрейік. Әрине, бұл жерде нұсқайтын белгі орнатылып тұр. Нұсқайтын белгінің бағыты оңға қарай көрсетіп тұр. Демек, бұл көлік тек оңға бұрыла алады. Яғни, В бағыты бойынша ол жүре алмайды. Ал енді А мен Б-нің қайсысымен жүре алады? Екеуімен де жүре ала ма, немесе тек біреуімен ба? Қараңыз, бұл жағдайда біз қарауымыз керек, бұл бір жақты жол ма, немесе екі бағытты жол ма. Әрине, бұл жерде бір жақты жол деген ешқандай белгі жоқ. Сол себептен де А траекториясы бойынша жүруге міндетті. Б траекториясымен жүретін болса, қарсы бағытқа шығып кетеді. Сол себепті, құрметті оқырмандар, дұрыс жауабы А траекториясы бойынша жүре алады. Назарларыңызға рахмет. Келесі талдауларды қараңыздар. Бұл талдаулар арқылы жолдағы жүргізушілердің білімін, мәдениетін арттырамыз.